Атырау облысында ауыл шаруашылығына су жеткізетін каналдар жөнделе бастады. Былтыр Индер ауданында екі каналдың түбін тереңдету жұмыстары басталған еді. Биыл тағы екі жоба қаржы бөлініп, құрылыс жүріп жатыр. Егін мен мал шаруашылығының тірлігі тікелей жайық өзеніне тәуелді болғандықтан су арналарының маңызы зор. Тілшіміз Нұрсұлтан Нұрсейіт тарқатып айтады. Бұл Индер ауданының Жарсуат ауылдық округіне қарасты қыстақтар мен егіс алқаптарын суландыратын құрайлы сай каналы. Оны тереңдетіп тазалау жұмыстары былтыр күзде басталды. Қазір ұзындығы 53 шақырымдық арнаны аршу жұмыстары аяқталып келеді. Жоба бойынша бұл канал қысы жазы су ұстайтын бетон суаттармен жабдықталып, су сорғылары қойылмақ. Бойында 5 котлован бар, 4 көпірді ремонттасып жатыр. Насосын станция бар, соны күрделі жұмыстары бар. Турбалар ауысады. Оны енді жылы қалдырып отырық. Биыл инерт материалдарын бәрін алдырып көрдік. Құрайлы сай каналының құрылысына республикалық бюджеттен 685 миллион теңге қарастырылған. Жоба толық жүзеге асса, ауылдықтар үшін үлкен көмек болғалы тұр. Су болмаған жерде көбі осы кәсіпті малға кәсіпкерлер аз болды. Осы мына каналға осындай жөндеу жұмыстары жүруіне байланысты қазір сұраныс көп. Жер сұрау, осы мал алам дейтін, осындай шаруашылық құрам дейтін жастар көбейіп жатыр. Индер ауданында осындай 4 канал бар. Шаруалар қазір Алғабас Жорық каналының игілігін көріп отыр. Ал Ақсай арнасын тереңдету биыл аяқталмақ. Бағырлай және Құрайлы сайдағы жұмыстар келер жылы бітеді. Жалпы жоба құны 2 миллиард 600 миллион теңге. Кезінде бәрі шөппен бітеліп, үйінде құмдармен бітеліп, су дейтін бағана қоса 53 шақырым құрайтын болса, соны тек жартысына дейін жетіп тұрды. Қазір енді соңында ең қазір барып қараймыз. Атқарылып жатқан жұмыстарды ол жерде бағана каналдың бәрі тазаланып келатыр. Атырау облысында шаруашылықтарды суландыратын жалпы 15 канал бар. Олардың барлығын күтіп ұстау үшін қаражат республикадан бөлінеді. Биылдан бастап Индер, Махамбет аудандарында бұған дейін қалпына келтірген каналдардан бөлек тағы 7-і жөндеуден өтуі тиіс. Нұрсұлтан Нұрсейіт, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атырау облысы.